Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге гарнирге шашырап тұратын күріштің ең оңай жасалу жолын көрсетемін. Бұл көп уақытыңызды алмайды. 10-15 минутта дайын болатын гарнир. Ең алдымен табаны отқа қойып, май құямыз. Майдың мөлшері сіздің күрішіңіздің мөлшеріне байланысты болады. Мен бір кесе күрішке 30-40 грамм май құямын. Мен алдын ала күріштерді тазалап жуып алдым. Одан кейін күріштер батып тұратындай үстіне ыстық су құйып, 5 минут шамасында жібітіп алдым. Одан кейін күріштің артық суын төгіп, жаңа қызып тұрған майымызға салып, 5 минут бойы үнемі араластырып отырып, қуырып алатын боламыз. Мен үнемі баракат деген күрішті пайдаланамын. Бұл баракат күріші баға жағынан да, және басқа күріштерге қарағанда сапасы жағынан да өте тиімдірек. Дәміне қарай тұз қосамыз, мен ешқандай дәмдеуіш қоспаймын, онсыз да дәмді болады. Мен осы күрішті бір шай кесені толтырып салдым. Қазір ол піскен кезде 2,5 кесеге өседі. Егер де парлифпен сұнсаңыздар, бір түскі асыңыз немесе кешкі асыңыз дайын деген сөз. Міне, мен күрішті 5 минут бойы үздіксіз араластыра отырып қуырып алдым. Енді осыған 300 мг бөлме температурасындағы суды құйып, 5 минутқа бетін жауып бұқтырып аламын. Суы қатты көп болмайды, міне осылай кішкене ғана күріштен асып тұрса жеткілікті болады. Осымен біздің гарниріміз дайын. Күрішті осылай кесеге салып, тарелкаға төңкеріп, жан-жағына парлифпен, салатпен немесе көкөніспен өз қалауынша сынуға болады. Ас болсын. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Келесі видеода аман-есен жүздескенше сау болыңыздар.